Балқаш қаласы, нөмір 2 Абай атындағы мектеп-лицейі. Бастауыш сынып мұғалімі Макашева Жанат Медеубековна. Өнер, білім бар жұрттар. Ыбырай Алтынсарин. Балалар, сабағымызды бастамас бұрын психологиялық нейрожаттығу дайындығын жасап алайық. Ол үшін екі қолымызды алдымызға созып, бір қолмен алақан, екінші қолымызбен жұдырықпен бас бармағымызды көрсету арқылы кезектесіп отырып, жаттығу жасаймыз. 1, 2, 1, 2. Енді үй жұмысын қайталаймыз. Композиция дегеніміз не? Композиция шығарманың құрылымы, мәтіндегі негізгі ойдың басы, жалғасы, аяқталуы. Композициялық құрылым сюжетпен байланысты болады. Жақсы балалар, енді бүгінгі сабақтың мақсатына келер болсақ. Бүгінгі мақсатымыз қолдануға, бағалауға негізделген сұрақтар қою және жауап беру. Балалар, мына суреттерге назар аударайықшы. Бұл суреттерді қашан, қай кезде көрдік? Бұлар қандай заттар? Жақсы. Дұрыс айтасыздар, балалар. Бұл суреттегі заттар өнер мен білімнің жемісі. Ендеше балалар, білім не үшін қажет? Ол үшін мына видеоға көңіл аударайық. Білім ең бірінші бізге дәрігер болу үшін қажет. Өте дұрыс. Білім не үшін керек? Әрине, шебер болуға. Келесі. Білім не үшін қажет? Көп білу үшін қажет. Жақсы. Тағы да не үшін қажет екен білім? Актер болу үшін қажет екен. Жақсы, тамаша. Тағы да не үшін қажет? Ақылды болу үшін. Өте жақсы балалар. Сонымен бізге білім қажет екенін түсіндік. Ыбырай Алтынсарин, қазақ әдебиетінің атасы, ұлы педагог, этнограф, жазушы, қоғам қайраткері. Өнер білім бар жұрттар қастан сарай салғызды. Айшылық алыс жерлерден көзіңді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды. Аты жоқ құр арбаны 1000 шақырым жерлерге күн жарымда барғызды. Адамды құстай ұшырды, мал істейтін жұмысты отпен суға түсірді. Отынсыз тамақ пісірді, сусыздан сусын ішірді. Теңізде жүзді балықтай, дүниені кезді жалықпай.
Білгендерге осылар бәрі дағы анықтай, білмеген не танықтай. Біз де бекер жатпалық, осыларға таныспай. Ат өнері білінбес, бәйгеге түсіп жарыспай. Желкілдеп шыққан көкшөптей, жаңа өспірім достарым, қатарың кетті-ау алысқай. Ұмтылыңыз, қалыспай. Біз надан боп өсірдік, иектегі сақалды. Өнер жігіт көркідеп, ескермедік мақалды. Біз болмасақ, сіз барсыз, үміт еткен достарым, сіздерге бердім батам. Балалар, енді осы өнер білім бар жұрттар өлеңі бойынша QR код сұрақтарына жауап берейік. Өнер білім бар жұрттар дегенді қалай түсіндің? Өлеңдегі білімнің пайдасы. Өзін болашақта білімді және өнерлі адам болу үшін не істер едің? Осы біліміңді қалай қолданасың? Өнер білімі бар жұрттар алға шығады деген оймен келісесің бе? Өз ойынмен бөліс. Балалар, осы сабақ бойынша өзіңді бағала. Толық жауап 1 жұлдыз, өте жақсы 2 жұлдыз, керемет ой 3 жұлдыз. Рахмет балалар, осымен сабағымыз аяқталды.